Бастақ бұратқарына өжімісін жалғастырат. Студияда Марал Байғыра, қайырлы күн. Алматыда карантин талаптары күшейді. Мегаполистегі эпидемиологиялық жағдайдың ұшығуына байланысты бас санитарлық дәргердің жаңа қаулысы шықты. Бірінші ақпанда күшін енетін құжатқа сәйкес демалыс күндері сауда ойынсау орталықтары мен базарлар жабылады. Басқа күндері олар таңғы 10 мен кешкі 8 аралығында жұмыс істейді. Ал нысан ішіндегі азық-түлік дүкендері кешкі 5-ке дейін жұмыс істеп демалыс күндері жабылуы тиіс. Қаулыға сай кинотеатрлар жұмысына тыйым салынды. Халықтың көп шоғырлануына жол бермеу қажет. Онсыз да қала қызыл аймақтан шыққан жоқ. Елімізде өткен тәулікте тағы 1000-нан аса адамның коронавирус жұқтырғаны расталды. Павлодар облысында жағдай әлі де алаңдатарлық. Онда 221 тұрғыннан қауіпті вирус анықталған. Ақмола облысында да жағдай мәз емес. Өткен тәулікте 209 азаматтың індет жұқтырғаны сынама арқылы белгілі болды. Қостанайда 140, Алматыда 138, солтүстік Қазақстанда 117 дерек тіркелді. Ал елордадағы көрсеткіш 125. Осылайша жалпы ел бойынша ауырғандар саны 183 мыңға жуықтады. Кейінгі тәулікте 1163 адам коронавирус індетінен айығып шыққан. Чехияда коронавирусқа қарсы вакцина салу жұмыстарына қатысты қиындықтар туындады. Мұнда екпе жетіспей жатыр. Оған препарат өндіруші Pfizer және BioNTech компанияларының кәсіподағындағы техникалық ақау себеп. Сондықтан вакциналауға тіркелу 2 аптаға тоқтатылды. Екпе тек жасы 80-ден асқандарға, індетпен күресіп жатқан дәрігерлер мен екінші дозасын алатын уақыты келіп қалған тұрғындарға ғана салынады. Ал әзірге билік шектеу шараларын күшейтті. Өйткені ауруханаларда орын жетіспейді. Негізі 1 ақпанда мұнда балалар мектепке қайта оралуы керек еді. Талайда эпидемиологиялық ахуал жақсармай тұр. Сөйтіп сол себепті билік бұл шешімнен бас тартуға мәжбүр. Сөйтіп әзірге мектепке тек бірінші және екінші сынып оқушылары ғана барады. Былтыр 90-нан бері елде эпидемиологиялық қауіптің жоғары деңгейі жарияланған. Еуроодақта коронавирусқа қарсы вакциналарды дұрыс жеткізілмеуіне байланысты жанжал шықты. Әңгіме AstraZeneca екпесі жайлы. Негізі оны Еуроодақ елдерінде қолдануға әлі рұқсат берілген жоқ. Десе де келісім бойынша AstraZeneca компаниясы наурыздың соңына таман одақ елдеріне екпенің 80 миллион дозасын жеткізуі тиіс еді. Алайда енді тек 31 миллион доза ғана жіберетінін айтқан. Препараттың ақшасы былтыр жазда төленіп те қойған еді. Алайда AstraZeneca өкілдері логистикалық қиындықтарға байланысты кәрі құрлыққа жеткізілетін вакцина көлемін 60%-ке қысқартуға мәжбүр екенін айтқан. Бірақ Еуроодақ өкілдерінің пайымдауынша, еуропалықтарға арналған партиялар басқа елдердің нарығына кетіп қалуы мүмкін. Осы ретте ресми Брюссель препарат өндіруші компаниядан түсініктеме беруін талап етіп отыр. Пандемия кезінде күн сайын мыңдаған адам көз жұмып жатыр. Бұл жай ғана сандар емес. Бұл жақынынан айырылған адамдардың қайғы қасіреті. Сондықтан дәрі-дәрмек компаниялар мойнын алған міндеттемелерін орындау тиіс. Өндірушінің берген түсініктемелеріне көңіліміз толмайды. Сондықтан өзіне деген сенімін жоғалтпау үшін компания вакцинаны тез жеткізудің жолдарын тапсын. Ұлыбританияға қызыл тізімдегі елдерден келушілер қонақ үйлерде оқшауланатын болды. Жергілікті билік осындай қатаң шектеулер енгізді. Бұл мутацияға ұшыраған ковид штамдарын елге кіргізбеу үшін және вакциналау бағдарламасына қауіп төндірмеу мақсатында жасалып отырған қадам. Айта кетейік, бүгінде Біріккен Корольдікте коронавирустан көз жұмғандар саны 100 мыңнан асып, Европада антирекорд орнады. Лондондық тілшіміз Ғалымжан Қараманұлы сабақтайды. Ұлыбритания азаматтары және осы елде заңды тұру құқығына ие адамдар қызыл тізімдегі 30 елден оралған жағдайда карантинге жатқызылады. Тізімге мутацияға ұшыраған вирустың жаңа түрлері анықталған мемлекеттер енген. Айта кету керек, елге Ұлыбритания азаматтары мен заңды резиденттер ғана кіре алады. Жолаушылар ПТР-тесттің теріс нәтижесін көрсеткеннің өзінде үкімет ұсынған қонақ үйге барып тұруы және 10 күн бойы сыртқа шықпай оқшаулануы міндетті. Олар азық-түлік және басқа да керек жарақтармен қамтылады. Бірақ барлығының ақысын өз қалталарынан төлеулері керек. Мұндай қатаң шектеулер пандемия басталғалы болған емес. Ұлыбританиядан сыртқа шығып жатқандарға да талап күшейеді. Жолаушылардың дәлелді себебі болмаса, өзге елдерге саяхаттауларына тыйым салынады. Әр адам декларация толтыру керек. Әрбір факт жіті тексерілетін болады. Еңбек демалысы дәлелді себеп болып есептелмейді.
Коронавирустың жаңа штамы кең тараған 30 елдің ішіне оңтүстік Америкада орналасқан мемлекеттер түгел кіреді. Сонымен қатар қызыл тізімде оңтүстік Африканың басым бөлігі және Португалия бар. Басқа мемлекеттерден келген жолаушылар болса, 10 күнге үйде оқшаланулар керек. Полиция мекенжайларды аралап, тексеруді күшейтетін болады. Талапты орындамағандарға салынатын айыппұл көлемі біздің ұлттық валютамызбен есептегенде 600 мыңнан 6 миллион теңгеге дейін жетеді. Оппозиция өкілдері жаңа шектеулер өте кеш енгізіліп отыр деген пікірде. Әуе компаниялар болса, қонақ үй карантині жолаушылар санын азайтып, онсыз да шатқаяқтаған саланы күйретеді деп дабыл қағып жатыр. Ресми мәліметтерге сәйкес, соңғы 28 күн ішінде коронавирус диагнозы қойылған науқастардың 1700-ден астамы бақилық болған. Соңғы тәулікте 25 мыңнан астам адам дертке шалдыққан. Жалпы алғанда елде жарияланған локдаунның пайдасы бар. Жұқтыру жағдайлары сәлде болса азайып жатыр. 7 миллионнан астам адам, яғни жергілікті халықтың 13% коронавирусқа қарсы вакцинаның бірінші дозасын алып үлгерді. Ғалымжан Қараманұлы, Ұлыбритания, Лондон, арнайы хабар 24 үшін. Непах вирусы пандемия тудыруы мүмкін. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы осылай деп отыр. Ол жайында Российская газета басылымы хабарлайды. Бұл вирус алғаш рет 1999 жылы Малайзияда анықталған. Оны Непах өзенінің жағасында тұратын шошқа өсіретін фермерлер жұқтырған. Осыдан кейін Оңтүстік Азияда аурудың 12 ошағы тіркелген. Оны Қытайда, Оңтүстік Шығыс Азия, Жаңа Гвинея мен Австралияда мекендейтін жарғанаттар тасымалдайды. Вирус адамдарға шошқалардан не өсімдіктерден жұққан. Мамандар оның тез тарайтынын айтады. Кейде еш белгілерсіз өтуі мүмкін. Әзірге оған қарсы дәрі жоқ. Сондықтан мамандар жемістерді жуып, қабығын аршып жеуге кеңес береді. Жарғанаттар тісінің ізі бар өсімдіктерді тұтынбауға шақырады. Сонда қолды жиі жуып, қорғаныс құралдарын қолданған жөн дейді. Петропавлда өзін банк қызметкерімін деп таныстырған ер адам қала тұрғынын алдап 200 мың теңге несе рәсімдеуге көндірген. Интернет алаяқтан зардап шеккен әйелдің айтуынша, қоңырау шалушы барынша әдепті әрі сауатты болып көрінген. Жалпы жыл басынан бері алаяқтар осындай жолмен 20-дан аса адамды тақырға отырғызыпты. Толығырақ оқыс оқиға айдарында. Павлодарлық полицейлер алтын бұйымдармен ақша ұрлығына қатысы болуы мүмкін күдікті топ ұстады. Зардап шегушіге келтірілген залал көлемі 600 мың теңге. Үш адамнан тұратын топ мүшелерінің Шығыс Қазақстан облысының тұрғындары екені анықталды. Күдікті ретінде ұсталған үш ер адамның Павлодар қаласына бұрын сотталған таныстарының шақыруымен келгені анықталды. Олар иесі жұмысқа кеткен пәтерді аңдып, есіктің құлпын кілттерді үйлестіру арқылы ашып отырған. Қазір күдіктілер қамауға алынып, қылмыстық іс қозғалды. Қарағанды облысы бойынша экономикалық тергеу департаменті Теміртауда тиісті лицензиясыз алкоголь өнімін дайындап, қаладағы сауда нүктелерін өткізген жасырын цехта шегерелет. Сол аумақты тінту барысында дайын алкоголь өнімі, өнімді дайындауға арналған жабдықтар тәркіленіп алынды. Қазір аталған дерек бойынша сотқа дейінгі тергеу амалдары жүріп жатыр. Атырауда ұлттық қауіпсіздік комитетінің қызметкерлері ақтөбелік әріптестерімен бірлескен жедел іздестіру барысында есірткі тасымалдауға қатысы бар деструктивтік діни ағымды ұстанатын топты қолға түсірді. Күдіктілер қамауға алынған. Қазір оларға қатысты қылмыстық кодекстің есірткі заттарын заңсыз дайындап, өңдеу, сақтау мен сату мақсатында тасымалдау бабы бойынша сотқа дейінгі тергеу амалдары басталды. Семейде өртенген пәтерден 61 жастағы әйел адам құтқарылды. Бастапқыда ол өртті өз күшімен өшірмек болған, алайда кейін жалын тілі өрши түсіп, жалпы ауданы 7 шаршы метрді шарпып үлгереді. Өрт сөндірушілер оқыс оқиға болған жерден және көрші пәтерлерден 3 бірдей газ баллонын қауіпсіз аумаққа қалып шықты. Алдын ала болжам бойынша өрттің тұтануына ескірген электр желілері себеп болуы мүмкін. Петропавлда өзін банк қызметкерімін деп таныстырған ер адам қала тұрғынын алдап арбау жолымен 200 мың теңге несие рәсімдеуге көндірген. Интернет алаяқтан зардап шеккен әйелдің айтуынша, қоңырау шалушы барынша әдепті әрі сауатты болып көрінген. Жалпы жыл басынан бері алаяқтар осындай жолмен 20-дан аса адамды тақырға отырғызыпты. Онлайн қарақшылықтың 7 фактісі банктік аударым жасаумен байланысты тіркелген. Полицейлер мұндай интернет алаяқтардан көбіне 20 жастағы адамдардың зардап шегетінін айтып отыр. Үй
алып беремін деген алаяққа алданған атыраулықтар облыстық прокуратураның алдында шу шығарды. Олар миллиондап ақша жымқырған алаяға ел әлі күнге дейін жауапқа тартылмады деп ашынады. Мәселенің мән-жайын әріптесін тарқатсын. Жиған тергенін тапқан таянғанын алаяққа беріп алданғандардың бірі Есен Қадиев. Осыдан 2,5 жыл бұрын жаңа үй алам деген үмітпен 9 миллионға жуық ақшасын Айбарш есімді әйелге берген. Алайда осынша уақыт өтсе де әлі үйгісі жүр. Енді қыларға амал таусылған. Мен біреуден 1000 теңге алсам, мені момент жауып соттайды. А неге ол адам 185 миллион алып тұрып, неге сондайды жазасын бермейді алаяқтарға? Жалғыз мен емес, мысалға мен жерде әлде де адамдарды, адамдардың бәрін қазір алдап отыр ол. Әлде де адамдар көп адам түспесін деп осыған біздер прокуратураға келіп отыр. Неге іс қаралмайды? 180 миллионға жуық ақшаны алды деген Айбарш есімді қала тұрғынына да хабарласып көрдік. Алайда ол барлығының жабылған жала екенін айтып, заң шеңберінде шешілетінін жеткізді. Барлығы өтірік. Заң бойынша Айбаршаны өзім тұрған. Қылмыстық іс осыдан 9 ай бұрын басталған, алайда сотқа жолданған іс кері қайтарылыпты. Жауаптылардың айтуынша, қазір тергеу амалдары қайта жүргізіліп жатқан көрінеді. Алаяқтық фактісі бойынша 6 эпизодпен қылмыстық іс қозғалып, өзінің ретімен сотқа жолданған. Бүгінгі күні сот қылмыстық процесс кодексінің 323 бабымен кері қайтарылды. Қазір қылмыстық іс тергеу сатысында жақын арада сотқа жолдайтын боламыз. Алдағы бір ай уақыт ішінде тергеу аяқталып, іс сотқа тағы жолданбақ. Жаңа үй алып берем деген алаяқтың сөзіне сенген кейбіреулер өзінің тұрып жатқан пәтерлерін де сатып жіберіпті. Қазір олар жалдамалы үйде тұруға мәжбүр. Күрмеулі мәселе тезірек шешімін тапса дейді олар. Асланбек Шығыр, Темірлан Сұлтанғазиев, Жандос Рахметуллин, хабар 24, Атыраудан. Елордада газды үйге дейін кіргізіп беру қызметінің құны арзандады. Құрылыс монтаж жұмыстарының бағасы 200 мың теңгеден 150 мыңға дейін түскен. Бұған не себеп? Мұны қазір экономика жаңалықтарында Қорған Төреқожа айтады. Қорған, тізгін өзіңізде. Иә, Марал, қазір бас қалада газды үйге дейін кіргізіп беру қызметімен айналысатын мекемелердің саны 50-ден асқан. Бәсекелестік болған соң газға қосылу құны да біраз арзандап отыр. Қош, биыл бас қалада тағы қандай тұрғын алаптар көгілдір отынға қосылады, мұны сәлден соң айтам, армағайын. Елордада газды үйге дейін кіргізіп беру қызметінің құны арзандады. Құрылыс монтаж жұмыстарының бағасы 200 мың теңгеден 150 мыңға дейін түсті. Атап өтейік, бұл газды тек үйге кіргізіп беру бағасы. Сонымен 2019 жылдың қыркүйегінде басталған бас қаланы газдандыру жобасы аясында былтыр ел астанасында 200-ден аса көше газға қосылды. Бірінші және екінші жылу электр орталықтары көгілдір отынмен қамтылды. Темір жол, Көктал 2 және Агро қалашық тұрғын алабының бір бөлігіне газ берілді. Биылғы мамырда Көктал 1 тамыз айының соңына дейін оңтүстік шығыс, өндіріс және Агро қалашықтың қалған бөлігі газға қосылады. Осылайша бас қаланы газдандырудың бірінші кезеңі аяқталады. Ал көгілдір отынды тұрғындар қала үйлеріне кіргізіп алады. Түсіндіріп өтейін, газ құбыры қоршауға дейін келіп тұрғанын айттық. Осыдан соң әр тұрғын ұлттық операторға барып көгілдір отынға қосылу туралы техникалық шарт алуы керек. Бұдан соң газды үйге кіргізіп беруге рұқсаты бар компанияға жүгінесіз. Әкімдік мұндай компаниялардың тізімін жасаған. Қазір осы қызметпен айналысатын мекемелердің саны 50-ден асқан. Бағаның түсуі әрине бұл бәсекелестіктің негізі болып табылады. Яғни бәсекелес артқан сайын бұл бағада жылдан жылға түсуі мүмкін. Бұл дегеніміз бәсекелестік. Міне биылғы жыл біз жазды күннен бастап осы компаниялар бізді нарыққа келе бастады. Сол кезден бәсекелестік пайда болып, ақырындап қазір кезде сол бағалардың барлығы түсіп жатыр. Атап айтуға жет, аталған 150 мың теңге бұл деген ішкі газопроводты салу бойынша ғана құн. Одан бөлек біздерде газ пайдаланушы жабдықтарды сатып алуға жет, яғни мысалы қазандық котелдар дейміз, сол қазандықтарды сатып алу керек. Оның бағасы реттелмейді, яғни ол оны сататын көптеген дүкендер бар, оны әрбір тұрғын газға қосылатын, оны шетелден де біздерден де өзі қандай котелді қандай бағада қандай мысалы техника көрсеткішімен сатып алғысы келсе, сондай котелді өзі сатып алады.
Қазақстандықтар індет өршігін 2020 жылы түрлі тауар үшін 11,6 триллион теңгесін жұмсаған. Мұны Finprom.kz хабарлады. Пандемия кезінде ел тұрғындары әр 5 теңгенің 2 теңгесін азық түлікке жіберген. Карантин енгізілген айларда бір қатар сауда нысаны жабылып қалғаны белгілі. Ал азық түлік сататын дүкендердің жұмысы тоқтаған жоқ. Бұл жағдай азыққа деген сұраныстың артқанын көрсетті. Мысалы, жалпы ритейлде азық түліктің үлесі былтырғы наурызда 37,3% көрсетсе, сәуірде 51,5%-ке жеткен. Бірақ кейін сәл төмендеген. Мамыр-маусым айларында шамамен 40, ал шілдеде 41,5% деңгейінде болды. Азық түлікті айттық қой, осы орайда ауыл шаруашылығына тоқталсам. Біздің елде агро салада алдағы 5 жылда кейбір мамандық жойылып, адам күшін роботтар алмастыруы мүмкін. Осы бағытта Ranking.kz арнайы зерттеу жүргізгін. Оның қорытындысы бойынша жаңадан пайда болатын 10 және жойылатын 18 мамандық айқындалған. Сонымен жаңа мамандықтар қатарына сүт фермаларындағы робототехника, жер және су ресурстарын басқаратын IT инженер, агроном экономист, ауыл шаруашылығы саласындағы жаңа технологиялар бойынша маман және тағы басқалар енген. Ал 2025 жылға қарай мынадай мамандықтар жойылуы мүмкін. Ең бірінші, таңбалаушыға сұраныс төмендейді деген болжам бар. Оның орнына лазермен таңбалайтын құрылғылар келеді. Қаптаушы және бөлшекті бөлшеуші де нарықта болмауы кәдік. Бір ғана робот қаптаушы бірнеше адамның жұмысын атқара алады. Сонымен қатар робот тәулік бойы жұмыс істеуге қауқарлы. Сұрыптаушы немесе іріктеушілерге де сұраныс азаюы кәдік. Роботталған жүйелер өнімді сапасына қарай өздері-ақ сұрыптап бермек. Жүк тасушылар да азаюы ықтимал, себебі қазірдің өзінде бұл жұмысты роботтар істеп жатыр емес пе? Мұның бәрі болжам енді. Анығын уақыт көрсетеді. Атап өтейік, былтырғы 3-90-ның көрсеткішіне сәйкес біздің елде ауыл шаруашылығы саласында 1,200,000 адам еңбек етеді. Бұл елде жұмыспен қамтылған азаматтардың шамамен 14%. Ендігі кезек нарықтағы баға айдарында бүгін дезинфекция құны қанша екенін айтамыз. Сонымен 30 шаршы метр болатын нысанды дезинфекциялаудың құны Қостанайда 5000 теңге. Қарағандыда 8000-нің шамасында. Өскеменде 15000-нің айналасында. Алматыда 9000 теңге дейін. Шымкентте 8000. Ақтауда 30 шаршы метрлік нысанда дезинфекциялау құны 10,000 теңге. Ал Елордада бұл қызмет 20,000 теңге тұрады. Енді валюта бағамына тоқталайын. Сонымен ұлттық банктің сайтында ақштың 1 доллары бүгін 421 теңге 98 тиын болып тұр, евро 511 теңге 61 тиынға тең, ал рубль 5 теңге 61 тиын. Марал, бүгінгі айтарым осы, сөз кезегі өзіңізде. Ақпаратыңызға рахмет. Экономика жаңалықтарымен таныстырған әріптесім Қорған Төреғожа. Қазір арнамызда жарнама, алыстамаңыздар. Хабарымызды жалғастырамыз. Жүктемесі аз, бәсеке қатты, ал оқулықтары сапалы. Оңтүстік Корея орта білімінің ерекшелігі осында. Еліміздің жылда реформаға ұшырайтын, өзгерістен көз ашпайтын, министр тұрақтамайтын білім саласы мен салас арасы жер мен көктей екен рас. Дегенмен, үкіметтің кеңейтілген отырысында ең осал жерімізді тағы бір қозғаған президент әлемдік үдерістерді ескеру керек екенін қадап айтты. Осы орайда Сеулдегі тілшіміз Владислав Цой оңтүстік Корея орта білімінің несімен озық екенін зерттеп көрді.
Оңтүстік кореялық білім беру жүйесінің қазақстандық жүйеден басты айырмашылығы, мұнда балалар 11 емес, 12 жыл оқиды. Сондай-ақ Кореядағы мектептер сынып деңгейіне қарай үшке бөлінеді. Мәселен, бірінші сыныптан 6-шы сыныпқа дейінгі оқушылар бастауыш мектепте, ортада 7-ден 9-шы сыныпқа дейінгілер, ал жоғары мектепте 10-шыдан 12-ге дейінгі оқушылар оқиды. Білім ошағында оқу бір ауысымда өтеді, бірақ сабақтар таңғы 8-ден кешкі 5-ке дейін жалғасады. Арасында түскі үзіліс бар. Мектептегі оқыту әдістері әртүрлі. Оқушылар арасында үлкен бәсеке байқалады. Өйткені аумағы жағынан бұл ел Қазақстанға қарағанда 16 есе аз, ал халқының саны 51 миллионнан асады. Сондықтан баланы ақылы сыныптарға жібереді. Оның құны айына шамамен 100 доллар. Сонымен қатар ақылы секциялар да бар. Онда математика, мемлекеттік және шет тілі секілді негізгі пәндерді өтеді. И потом появляется обратная проблема. Кейде балалар мектепке келіп ұйықтайды. Сен неге сыныпта ұйықтап жатырсың деп сұрасаң, мен бәрін секцияда өткенмін, ішім пысты деп жауап береді. Екатеринаның айтуынша, Кореядағы оқулықтардың сапасы жоғары, мектептегі пәндер саны өзгермейді, кітаптардың мазмұны да сирек өзгереді. Тек бір партия өкілдерінен тұратын үкімет тарих оқулықтарының мазмұнын өзгерткен кезде жанжал болды. Учебники построены так, оқулықтарда тек жалаң теория емес, сонымен қатар өмірден алынған мысалдар бар. Яғни егер қандайда бір фигураның бір ауданын алып тастаса, бала осы білімді қолдану үшін өмірден мысал келтіреді. Екатерина жұмыс істейтін мектепте ТМД елдерінен көптеген балалар оқиды. Ол шетелден келген оқушыларға Корей мектебіне бейімделуге көмектеседі. Қазақстанда тоже девочка учится, она. Бізде Қазақстаннан келген бір қыз бар. Ол математиканы басқа оқушыларға қарағанда жақсы біледі. Оның айтуынша, Кореяда өтіп жатқан сабақтарды ол 2 жыл бұрын оқыған екен. Яғни математикадан сағат саны көп болған. Оның бәрін түсіну, игеру оған өте қиын болыпты. Кореядағы мектептерде оқыту жүктемесі төмен, бірақ бәсеке жоғары. Сондықтан балалар секцияларға қатысуға мәжбүр. Кейде оларға түнге дейін оқу керек. Негізгі мақсат орта мектептегі емтиханынан жоғары ұпай жинап, үлкен мектепке кейінірек жоғарғы оқу орнына түсу. Университетке түсе алмау өмірдегі басты сәтсіздік ретінде қабылданады. Ал бұл жастар арасындағы суицидтің басты себептерінің бірі. Владислав Цой, Ольга Лян, Хабар 24, оңтүстік Корея. Ақшы үшін Қытаймен арадағы қарым-қатынас өте маңызды. Құрама Штаттардың жаңадан тағайындалған мемлекеттік хатшысы Энтони Блинкен осылай деп мәлімдеді. Сондай-ақ, екі ел арасында кейбір кереғар мәселелердің жиі туындайтыны жасырын емес, деді ол. Бірақ Блинкен ресми Вашингтон мен Бейжің бірқатар сала бойынша ынтымақтастық орната алады деп сенімін білдірді. Ақш пен Қытай арасында бәсеке барын жоққа шығара алмаймыз. Дегенмен бірге жұмыс істеуге итермелейтін ортақ мүдделі істер бар. Олардың қатарында климат мәселесін айтуға болады. Ғаламдық жылыну бойынша нақты шараларды бірлесе жасауымыз керек. Испания билігі Канар аралдарында көші-қон саясатын өзгертетін болды. Мұнда босқындарға арналған жаңа лагерлер ашылады. Келесі айдың ортасында 7000 адамға арналған 4 жаңа қалашық іске қосылады. Соңғы кезде мұнда Африка елдерінен келетін мигранттар саны күрт өсіп кетті. Ал арнайы баспаналарда орын жетіспегендіктен кейбіреулерін қонақ үйлерге орналастыруда. Өткен жылы Канар аралдарына 23 мың мигрант келді. Бұл рекордты көрсеткіш. Ал осы айдың алғашқы аптасында келушілер саны 2000-ға жетті. Boeing 737 MAX ұшақтары енді Еуропа елдерінде қайта ұшатын болды. Бұған ұшу қауіпсіздігі жөніндегі Еуропалық агенттік рұқсат берді. Осыған дейін АқШ, Канада, Бразилия мен Ұлыбритания билігі де тиісті шешім қабылдаған. Айта кеткен жөн, бұл лайнердің ұшуына 2019 жылы тыйым салынған болатын. Оған екі әуе апаты себеп. Қайғылы оқиғалардың бірі 2018 жылдың қазанда Индонезияда, енді бірі 2019 жылдың наурызында Эфиопияда болған. Салдарынан 350-ге жуық адам көз жұмды. Тексеру нәтижесі қос апатқа да қосымша бағдарламаның ақау себеп болғанын көрсетті. Осы ретте лайнерлер қайта сертификаттан өтіп, бағдарлама қауіпсіздікке әсер етпейтіндей өзгертілген. Әуе кемелердің шығуына тыйым салынуы салдарынан Boeing компаниясына келтірілген материалдық шығын шамамен 20 миллиард долларға бағаланып отыр. Индонезияда ең белсенді Мерапи жанартауы оянды. Одан атқылаған күлдің биіктігі 3 шақырымға дейін жеткен. Ал лавасы 1,5 шақырымдай аймаққа жайылған. Осы ретте таяу
таяудағы таудағы елді мекендерде қауіптіліктің жоғары деңгейі жарияланды. Мамандар кейбір өңір тұрғындарын эвакуациялады. Айта кеткен жөн, Мерапи әлемдегі ең белсенді жанартаулардың бірі саналады. Оның биіктігі 3 шақырымға жуықтайды. 2010 жылы Мерапи атқылауынан 350 адамнан аса тұрғын көз жұмған. 350 мыңы үй жайын тастап, қауіпсіз жерге эвакуацияланған. Жанартау атқылағаннан кейін біз бірден бастауыш мектептің ғимаратына жиналдық. Артынан құтқарушылар келіп, бізді босқындарға арналған уақытша орындарға жайғастырды. Енді шетел баспасөзі, алыстамаңыздар. Эммануэль Макрон әлем көшбасшыларының арасында алғашқылардың бірі болып Джо Байденді әғи басшылығы қызметіне кірісуімен құттықтады. Франция мен ақш президенттерінің әңгімесі туралы Ляпиньон жазыпты. Қос басшы телефон арқылы климат вакциналарды тарату, сауда жүйесін реформалау, НАТО-ны жандандыру және бірқатар аймақтық дағдарыстарды шешу бойынша халықаралық аренадағы бірлескен іс-қимыл бағдарламасын талқылады, деп жазады журналист Паскаль Эро. Президент Макрон Африкамен бірлесіп жұмыс істеуді жетістікке жетудің алғы шарты деп санайды. Бұған дейін француз басшысы Африка экономикаларын қаржыландыру туралы бастама көтерген еді. Макрон идеясының сырын Елисей сарайындағылар былай түсіндіреді. Франция Африкадағы бітімгершілік қызметті бірлесіп қаржыландыруға ақыштың жаңа президентін көндіруге тырыспақ. Себебі бұған дейін Трамп бұл мақсаттарға ақша бөлуді күрт қысқартып, Сахелден әскери штабты шығарамыз деп қоқан лоқы көрсеткен болады. Мақаласының соңында автор ынтымақтастыққа ұмтылғанына қарамастан, Франция кейбір мәселелер бойынша ақыштың ұстанымын қолдауға дайын емес дейді. Шоколад есте сақтау қабілетін жақсартып, кофе өмір сүру ұзақтығын арттырады. Ал жерорта теңізі диетасы қатерлі ісік ауруының қаупін төмендетеді мыс. Бұл пікірлер шындыққа жанаса ма? Фигаро басылымы тағамның денсаулыққа әсерін дәлелдеу неге қиын екенін түсіндіреді. Бұқаралық ақпарат құралдары үнемі баз бір ғалымдардың кез келген өнімнің пайдасын әлде болмаса зиянын дәлелдегені туралы жарыса жазады. Кейбір ғылыми басылымдар оларды ақтайды, басқалары керісінше даттайды. Мұндай қарама-қайшы лықтардың болуы заңдылық, дейді автор. Дәрі-дәрмектің денсаулыққа әсерін анықтау үшін бірнеше сынақ жеткілікті. Ал тағам түрінің ағзаға әсерін дөп басып айту қиын. Тамақтануға қатысты сынақтар кезінде жеке бір өнімге немесе белсенді қосылысқа ғана зерттеу өте сирек жүргізіледі. Керісінше тағам құрамындағы элементтер жиынтығы зерттеледі, деп жазады мақала авторы Анна Прижан. Осы себепті тамақтану туралы ғылыми мәлімдемелер ең алдымен адамдарды ұзақ уақыт бақылауға негізделген. Автор диета мен денсаулық арасындағы байланысты анықтау үшін жалғыз зерттеу жеткіліксіз, дейді. Ғалымдар бірнеше мәрте сынақ жүргізуі керек. Оған қоса осы байланыстарды түсіндіретін механизмдер туралы түсінік қажет. Өнімдердің немесе диеталардың пайдасы мен зияны туралы зерттеу нәтижелерінің сапасы байқауға қатысушылардың санына және оның ұзақтығына тікелей байланысты, дейді тілші. Дене жаттығулары артрит пен бұлшықеттің түгесілуіне әкелетін басқа да созылмалы қабынулардың алдын алады. Мұны зертханада өсірілген адам тіндеріне жүргізілген зерттеу нәтижесі көрсетті, деп хабарлайды Daily Mail. Ағзаның иммундық жүйесі бактерияларға немесе тіндердің зақымдалуына жауап берген кезде қабыну пайда болады, бірақ кейде ол шамадан тыс реакция беріп, өз жасушаларына шабуыл жасай алады. Артрит сияқты кейбір аурулар бұлшықет семуін тудыратын ұзақ мерзімді созылмалы қабынуға әкелуі мүмкін, деп жазады басылым. Бұлшықет атрофиясы мен дисфункциясына әкелетін иммундық молекулалардың бірі интерферон гамма деп аталады. Алдыңғы зерттеулер жаттығулар жалпы қабынудың әсерін жеңілдететінін көрсетті, бірақ бұлшықет жасушалары мен интерферон гамма қандай рөл атқаратыны белгісіз болды. Ақштағы Дюк университетінің ғалымдары зертханада адам бұлшықеттерін өсіре отырып, бұл жасушалар қабынуға қарсы әсер ете алатынын дәлелдеді. Алдымен олар интерферон гамма көмегімен жасанды бұлшықеттерді әлсіретіп, содан кейін дене белсенділігін қосты. Бір таңғаларлығы, бұл әрекет созылмалы қабынудың салдарын толығымен жойып жіберді, деп хабарлайды Daily Mail.
мысықтар мен иттерге де коронавирусқа қарсы екпе қажет болуы мүмкін, дейді ғалымдар. Материал Independent-те жарияланды. Шығыс Англия университеті, Норвичтегі ғылми зерттеу орталығы, Эрлхэм институты және Миннесота университетінің сарапшылары вирустың жануарлар денесіндегі эволюциясы адамзаттың денсаулығына ұзақ мерзімді қауіп төндіреді, деп ескертеді. Авторлардың бірі эволюциялық генетика профессоры Кок Ван Остерхаут. Иттер мен мысықтардың коронавирус жұқтыруы мүмкін екенін, бірақ үй жануарларынан адамдарға жұқтыру оқиғалары әзірге тіркелмегенін айтты. Жануарларды вакцинациялау тек сақтық шарасы ретінде қажет. Бұл қауіпті азайтуға көмектеседі, деп түсіндіреді ғалым. Ауырайына қатысты мәліметпен жалғастырсақ, бүгін еліміздің басым бөлігінде жел күшейіп, көктайғақ болады. Осыған байланысты 10 өңірге дауылды ескерту жарияланды. Атап айтқанда Қостанай, Қарағанды және Ақмола облыстарын тұман басады. Желдің екпіні кей жерлерде секундына 20 метрге дейін жетеді. Соған сәйкес көктайғақ орнап, жолдағы қозғалыс қиындауы мүмкін. Еліміздің батыс бөлігінде Атырау мен Маңғыстау облыстарында да күн райы осындай болады деген болжам бар. Солтүстік Қазақстан облысында алдағы екі күн қатты жел болады. Ал оңтүстікте Түркістан, Қызылорда және Жамбыл облыстарында тұман болады, дейді синоптиктер. Түркістан облысында 27 мың гектар жайылымдық жер пайдаланылмай жатыр. Оның көбі кезінде жекенің қолына өтіп кеткен. Арасында жерді 49 жылға жалға алғандары да бар. Не өзі игермейді, не өзгеге бермейді. Соның салдарынан көптеген ауыл тұрғындары мал өсіріп игілігін көре алмай отыр. Себебі ауыл маңында бос жер жоқ, барлығының иесі бар, дейді ашынған жұрт. Түркістан қаласының маңында тұратын Әлімхан Ақсақалдың жасы 81-де. Өмір бойы мал бағып, аттың үстінде жүрген. Қимылы әлі де ширақ. Төрт түліктің жайын жақсы білетіндіктен балаларына білгенін үйретіп отырады. Бірақ қазір қолда бар малды бағып, қағудың қиындап кеткенін айтады. Ата бабамыздан бермен қарай осы мал шаруашылық күн көріп жатқан халықпыз ғой. Баяғыда сырдың бойынан, тоғайдан, Қаратауға дейін айдап жайып бара берсек, бүгінде аттан қадам шығармайды. Ауылдан шамалы шықсаң, алдынан біреу шауып шығады. Қайға барасың? Менің жерім басып, қарауыммен, деп. Оны пәленде емес, іштеріп салады. Сумені қысылып, қымтырылып отқан жайымыз бар қазіргі жағдайда. Қазір Әлімхан Ақсақалдың қолында ұлы көрегін тұрады. Қолда бар малдың иесі сол. Ертелігеш 15 түйемен 100-ге жуық ұсақ малдың жем шөбін беріп күтімін жасайды. Жайылымдық жер азайғандықтан төрттүлікті қолда ұстауға мәжбүрміз, дейді. Жем шөптің де бағасы аспандап кеткен. Мұндай жағдайда ауыл жұртының мал өсіріп, көлік өсіріп пайдаға кенелуі мүмкін емес екенін айтады. Осы айналадағы көпшіліктің де малдың бәрі осы қолда тұрады. Қазір ондай далада жүретін не жоқ. Өйткені міне біздің бәрі егіс, бау болып кеткен. Сондықтан бір адам жайылымның ыңғайы жоқ. Жылдан жылға малдың жайылымы тарылып келатыр. Шөпке көбірақ жинап, қолға қаратып отырып малдың бәрін. Түркістан облыстық жер қатынастары басқармасы мамандарының айтуынша, қазір өңірде 27 мың гектар жайылымдық жер пайдаланылмай отыр. Өткен жылғы түгендеу жұмыстары кезінде осындай 77 мың гектар жер анықталып, оның 50 мың гектары жер иелерінің келісімімен мемлекет меншігіне қайтарылған. Жауаптылардың айтуынша, қазір келісімін бермеген жер иеленушілермен заң аясында жұмыс жүргізілуде. Қазіргі уақытта заңға өзгерістер енгізу жөнінде шаралар өткізілуде. Мәжілісте қаралып жатыр. Жер кодексіне басқа заңдарға өзгерістер енгізу бойынша. Сонымен қатар біз қазір бас прокуратурамен бірге қысқарту жөнінде шараларды талқылап жатырмыз. Сол үшін. Демек, жылдың соңына дейін игерілмеген жерлер қайтар болады, па? Бұйырса, иә. Жалпы Түркістан облысында 3 миллион 200 мың гектар жайылымдық жер бар. Бірақ ауыл тұрғындарының барлығы бірдей сол жерді пайдаланып, қызығын көре алмай отыр. Сондықтан мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев үкіметтің кеңейтілген отырысында жұмысын дұрыс ұйымдастыра алмаған жергілікті әкімдерді сынап, халыққа жайылымдық жер қолжетімді болу керектігін қадап айтты. Үкіметке бас прокуратурамен бірлесіп, биылғы жылдың соңына дейін бос жатқан жерлерді мемлекет меншігіне қайтаруды тапсырды. Жандос Жұмабек, Ерболат Әбіш, Самат Нағашыбекұлы, Хабар 24, Түркістаннан.
Қызылорданың Қайсар футбол клубы 5 жылға сенімгерлік басқаруға берілді. Мемлекеттік реестр сайтына шығарылған кәсіпқой спорт клубы жарғылық капиталының 51% үлесі қазіргі клуб директорының еншісіне көшті. Бұған дейін мемлекеттік мүлік туралы заң талабына сай аукцион жарияланып, тәуелсіз бағалаушылар клубтың базасы мен транспорты құралдарын 104 миллион теңгеге бағалады. 50 жылдық тарихы бар футбол ұжымының бюджеті биыл екі есеге қысқарды. Негізінен жергілікті ойыншылардан жасақталған команда жуырда Түркияда оқу-жаттығу жиын өткізді. Бапкерлік құрам Қаратең жағалауында бірнеше легионерді сынақтан өткізуді жоспарлап отыр. Ал өткен жылы жалақы дауына байланысты сотқа шағым түсірген екі шетелдік футболшыға қатысты нақты үкім ақпанның басында шығады. Ол маркетинг құттың өзі мысалы Қазақстанда әлі ондай дамымаған. Қайсар десе ішкенасын жерге түсіретін азаматтар көп қызылды. Мен ойлаймын, сол титульный спонсор табамыз. Футболный центр U20 байқоңдып жетім қалмайды. Дәл солай қалай жұмыс жасады, солай жұмыс жасалады. Енді мәдениет жаңалықтарының топтамасы, алыстамаңыздар. Астана опера театрының ұжымы музыканың алтын ғасыры топтамасынан концерт ұсынды. Кеште белгілі қазақстандық музыканттар, солистер мен театр артистері өнер көрсетті. Концерт бағдарламасына батыс еуропалық және орыс композиторларының туындылары енген. Біз бір бағдарламаға тоқталып қалмай, әр дәуірдің композиторларын қамтуға тырыстық. Сондықтан да бағдарлама алуан түрлі болып шықты. Карантинге байланысты көптеген шектеулер қойылып отырған қазіргі жағдайда тыңдарман қауым бізге келіп жарқын музыканы тыңдап, дем алып қайту үшін бұл өте қызықты бағдарлама деп ойлаймын. Кеште Долорес Үмбетәлиевадан бөлек Қазақстанның басқа да танымал музыканттары, Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері Талғат Мұсабаев, халықаралық байқаулардың лауреаттары Қаламқас Жұмабаева, Курванжан Ахатов және Ажар Қадырова өнер көрсетті. Театрдың камералық оркестріне маэстро Арман Оразғалиев жетекшілік етті. Елбасы музейінің кітапханасында Нұрсұлтан қаласының балалар көркем сурет мектебі ЮНЕСКО клубы түлектерінің дипломдық жұмыстары ұсынылды. Туған өлкем деп аталған көрмеде түрлі техникаларда орындалған 50-ден аса еңбек ұсынылды. Бұл көрменің жанры ерекше, себебі мұнда дипломдық жұмыстар қойылып отыр. Қандай мектеп екені маңызды емес. Бастысы бұл бүкіл ұжым үшін, яғни 5 жыл бойы көркем сурет мектебіне шығармашылық бүкіл әлеуетін жұмсаған педагогтар, ата-аналар, аталар мен әжелерге дейін көмегін берген балаларының әлемге деген өз көзқарасын білдіру арқылы емтихан тапсыруы. Аталмыш бағдарлама 2018 жылдан бастап жүзеге асырылып келеді. Осы уақыт ішінде Елбасы кітапханасының алаңында Семей, Шымкент, Павлодар, Екібастұз, Қарағанды, Шахтинск және Көкшетау мектептері түлектерінің дипломдық жұмыстарының көрмелері ұсынылды. Мен өз жұмысымда қазіргі жастардың жарқындығын бейнеледім. Яғни мен осылайша өз шығармашылығыммен бөлісу керектігін айтқым келді. Суретте көшеде ойнап жүрген қыз бен жігіт бейнеленген. Ол екеуі айналадағы адамдардың арасынан жарқын түстермен ерекшеленеді. Негізгі мақсатым олардың қаншалықты шығармашыл адамдар екенін көрсету болды. Нұрсұлтан қаласының балалар көркем сурет мектебі ЮНЕСКО клубы 1983 жылы құрылған. Осы жылдар аралығында мектеп өзіндік дәстүрлерді қалыптастырып, көркемдік білім беру саласында педагогикалық жұмыс тәжірибесін жинақтады. Третьяков галереясы желедегі көрермендеріне Константин Кузнецовтың шығармалары топтастырылған көрме ұсынды. Бұл аталмыш суретшінің алғашқы ауқымды экспозициясы. Көпестердің ауқатты жанясынан шыққан Константин Кузнецов 30 жасқа келгенде суретші болуды таңдайды. 1896 жылы ол Парижге көшіп, Ресейге қайта келмеген болатын. Кузнецов маңызды француз көрме алаңдарының тұрақты қатысушысы болған. Лондондық Ковен Гарден театры YouTube арнасындағы жанкүйерлерін қуантуды жалғастырып жатыр. Бұл жолы ел назарына Джет Паркер театрының жастар бағдарламасының қатысушысы Филипп Манудың жаңа бейнебаяны ұсынылды.
Опералық әнші Гаэтана Даницеттидің «Махаббат сусыны» операсынан Немаринаның партиясын орындаған. Түсірлім алаңы етіп артист лондондық белгілі театрдың шатырын таңдаған. Бейіктен тұрып ол көрерменнің назарын бос көшелермен сауда орындарына аударған. Көрермендер бейне клип көңілге қаяу түсірсе де, кеудеде үміт отын жандырат деп пікір қалдырған. Бағдарлама соңында жақын күндері өтетін шаралардың афишасын ұсынамыз. 29 қаңтар күні Астана балет театрының труппасы «Щелкунчик» қойылымын ұсынады. Станиславский атындағы Қарағанды мемлекеттік орыс драма театрында 29 қаңтар күні «Не все коту масленица» спектаклі өтеді. 30 қаңтар күні Семейде Абай атындағы театрда «Қара пима» қойылымы ұсынылады. Хабарымыздың соңында қызықты ақпарат. Биылғы Кан фестивалі кейінге шегерілді. Халықаралық кино фестивалі 11 мамырда басталып, 10 күнге созылуы тиіс болатын. Бірақ коронавирус індетіне байланысты шілденің 6-сы мен 17-сі аралығында өтетін болды. Бұл туралы ұйымдастырушылар Твиттердегі парақшасында ресми мәлімдеген. Олар жазға қарай COVID-19-ға қатысты жағдай оңалып, әлемдік іс-шараны қашықтан емес онлайн форматта өткізуге мүмкіндік туады деп үміттенеді. Былтыр коронавирустың кесірінен Кан фестивалі мүлде өтпеген еді. Әзірге айтарымыз осы, басты ақпарат қарына қосылу болсын.